бүгін премьер министр ауыл елбесігі бағдарламасына бөлінген қаржыны егер алмай отырған облыс әкімдерін сынға алды елді мекендерді көркейту тиіс жоба қалай іске асып жатыр бұл мәселе үкіметте қаралды Бізде 6300 де ауыл бар онда 7,5 миллион адам тұрады оларды жұмыспен қамтып жағдайын жақсарту үшін ауыл елбесігі бағдарламасына соңғы 3 жылда 326 миллиард теңге бөлінген бұл қаржыға су тартып мектеп аурухана жол салу секілді үш мыңнан астам жоба жүзеге асты 33 мың адам жұмыспен қамтылды биыл да жоспар ауқымды ағымдағы жылы жалпы 218 миллиард теңге 771 ауылдық елді мекенде 1,8 мың жобаны іске асыру үшін бөлінді оның ішінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласындағы 244 жоба 383 әлеуметтік нысандар және ауыл ішілік жолдарды жақсарту бойынша бірде екі мың жоба іске асырылуда жоба іске асқанымен әзірге жоспар орындалмай тұр өйткені ауылдан қалаға көшіп жатқандар әлі де көп премьерді әсіресе шекара маңындағы елді мекендердің жағдайы алаңдатып отыр әлібек сәкенұлы шекара маңындағы аумақтарды дамыту үшін қандай шаралар қабылданды 260 шекарласы ауылдарда 1 жарым жоба іске асырылды, ал енді бейіл 134 аулдарда 300 жуық жобалар іске асырылды министрдің айтуынша әсіресе қытаймен іргелес жатқан аумақтарға көп көңіл бөлінбек жақында мұндағы ауылдарға аудан мәртебесі қайта беріледі бастысы бұл іске үлкен жауапкершілікпен қарау керек деді смайылов өйткені бағдарлама бойынша миллиардтар бөлінсе де шаруаны әлі күнге дейін мандыта алмай отырғандар бар бөлінген қаражыны игеру серпіні павлодар ақтөбе және қызылорда облыстарында жақсы алайда алматы және ұлытау облыстарында деңгей төмен бюджет қаражатын тиімсіз жоспарлау және пайдалану тендерлерді уақытында өткізбеу тиісті бақылаудың болмауы объектілерді енгізу мерзімдерінің бұзылуына әкеледі мәселен әкімдіктер істі созбалаңға салған соң ұлытау облысында төрт ауылға қарасты аурухана әлі күнге дейін салынып бітпеген ал солтүстік қазақстандағы мүсірепов ауданында небәрі елу үш шақырым жолдың құрылысы былтыр аяқталуы керек еді жұмыстың жартысы әлі біткен жоқ